Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Талдорандағы кейбір жолдардың сапасы сын көтермейді. Жарты жыл бұрын ғана төселген асфальт түгіліп, шұңқырлар пайда болған. Облыстан құрылған арнай мониторингтік топ қала жолдарын тексеріп, жұмысы сапасыз мердігерлерге қатаң ескерту жасады. Сапалы жол жобасы аясында Талдорандағы төселген және енді төселіп жатқан жол учаскелері тексерілді. Мұндай құзыр облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жанынан құрылған комиссия мүшелеріне берілген. Құрамында мемлекеттік қызметкерлерден бөлек жол басқармасы мамандары, әкімшілік полиция өкілдері, құқық қорғаушылары бар. В качестве итога получается по выявленным нарушениям. Сапа қорытындысына сәйкес жолдан ықталған олқылық әкімшілік полицияға жолданады. Олар сапасын реттеуге бұйрық шығарады. Егер де сол ескертуге қарамастан жол жөнделмесе, жауапты мекеме әкімшілік жазаға тартылады. Былтыр қаладағы Шохан Уәлиханов көшесіне күрделі жөндеу жүргізілген. Комиссия тобы Высотник мердігер компаниясы жүргізген жол құрылысын сапасыз деп бағалады. Мәселен, жарты жыл бұрын ғана жасалған тас жолда ойықтар пайда болған. Төселген асфальт күннен күнге үгітіліп жатыр. Аумағы 4-2 шақырым жолды сапасыз салған жауаптылар өз қаражаттарына қайта жөндеу жүргізеді. Объект у нас переходящий. Сейчас ожидаем технику с Алматы. Бұл объект өтпелі. Алматыдан арнай техниканы күтіп отырмыз. Қазір жолды фрезермен өңдеп, үстіңгі қабатын қайта төсейміз. Асфальт сапасын көтермейді. Сондықтан жол өгіліп жатыр. Сарапшылардың қорытындысына сәйкес, асфальт құрамында битум жетіспейді. Біз оны Талдықорған кіреберісіндегі Строй Оазистан сатып алғанбыз. Анықталған олқылықтарды тез арада жоюға тырысамыз. Қала орталығындағы Қабанбай көшесі де көңіл көншітпейді. Бір жыл толмай төселген асфальт тегіс емес. Жылып өтетін жолдың люктары біркелкі орнатылмаған. Мониторингтік топ мердігерлерге көшені тез арада талапқа сай келтіруді тапсырды. Жол жөндеу жұмыстары орташа жөндеу бойынша 54-те 3 шақырымды, күрделі жөндеу бойынша 9-те 4 шақырымды және строительство дорог бойынша 6-те 3 шақырымды құрайды. Құмтас жөндеу бойынша ынтымақ ауылында 19 шақырымды қарастырған. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары жүргізуде. Биыл Талдықорған бойынша жолдарды жөндеуге 5 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. Оған 97 көше, ұзын санды 90 шақырым жол жөндеу жоспарланған. Судың да сұрауы бар. Жаңартылған жолдар тегіс жіті тексеруден өтеді. Мадина Берікқызы, Евгения Присяжная, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Алматы маңындағы бақылау өткізу бекетінде мерт болған полицейлердің құрметіне және жол апатынан зардап шеккендерге арнап, облыстық тәртіп сақшылары қан тапсырды. Донор болғандар арнайы және жұмылдыру дайындығы басқармасының қызметкерлері. Олар облыстық қан тапсыру орталығына жұмыс уақыты басталғанға дейін, яғни таң сәріден келді. Қажетті тексерулерден өтіп, қан өткізді. Өңірде қан мен оның компоненттеріне деген қажеттілік 8000 литрді құрайды. Бұл сұраныс әрдайым жеткілікті түрде өтеле бермейді. Дегенмен бір донордан алынған қан бір адамның өмірін сақтап қалады дейді дәрігерлер. Коронавирусқа байланысты, осыған байланысты донордың саны мүлде азайды. Сондықтан сізге полиция қызметкерлеріне осы донорға қатысқаны үшін үлкен рахмет. Бұл денсаулық саласына қоғамға үлкен жәрдем. Осындай науқандар жиі өткізе берсін біздің қалада. Басқа ұйымдарды шақырамыз. Келіңіз бізге қан тапсырыңыз. Қазіргі таңда қан өте қажет. Әлеуметтік жағдайы төмен 100 жанұяға гуманитарлық көмек көрсетілді. Көмек алғандардың қатарында көп балалы және жалғызбасты аналар да бар. Осы орайда жетісулық еріктілердің еңбегі орасан. Олар елімізге төтенше жағдай енгізілгеннен бері 13560 отбасыға жәрдем берді. Әсел Жексенбинова бес баланың анасы. Мына аяда екі бөлмені 15 мыңға жалдап тұрады. Карантин енгізілгеннен бері жұмыссыз отыр. Бұрын қаладағы мейрамханаларда ыдыс жуып күнделікті нәсібін тауыпты. Олар жұмысын тоқтатқалы 2,5 айдай болды. Күйеуінің денсаулығына шарлап ауруханаға жатып қалыпты. Аз қамтылған отбасынан біз қазір енді карантинге байланысты жұмыссыз үйдеміз. Мейірімді Жетісу жастарына рахмет. Мыңда бір алғыс осындай көмек беріліп атқанына. Самал Мұратбекқызы да көмекке мұқтаж отбасылар санатынан. Ол Мейірімді Жетісу фронт кеңсесіне хабарласқан. Қиын кезде айтқан өтінішімді тыңдап елеусіз қалдырмады дейді. Көпке жылуын шашып жүрген еріктілерге дән риза. Бес балам бар, жалғыз басты анамын. Квартирада тұрам.
жалға төліп, 15 мүн төлі майына квартирама су светті қоспағанда. Не дейм, осы бала шағамды асырап отырым. Пасойбе мен күн көріп отырым сөзін шыны керек. Жұмыс жасамайым. Кен кішкен тайыма қарайтын адам жоқ. Мейірімді Жетісу фронт кеңсесіне 404-404-39-010-40 байланыс номерлері арқылы шығуға болады. Кеңсе еріктілері көмекке мұқтаж отбасылардың жағдайына қанығып, мекен жайларын тізімдейді. Мүмкіндігінше көмек қолдарын созады. Бүгінгі таңдағы біздің енді облысты деңгейінде жастар ресурсы орталығының әр аудандардағы филиалдары қызыл жұмыс жасап, халыққа осында карантин кезінде қысылып жатқан отбасыларға мейлінше меценаттар арқылы еріктілердің өздерінің жинаған қаражаттар арқылы қайырымдылық шаралары көрсетілуде. Әр апта сайын, ай сайын біз есебін шығарып, бұл игілік шаран жалғастырып тұрамыз. Облыстық жастар ресурстық орталығының еріктілері төтенше жағдай кезінде 13500-ден астам жанұяны түрлі қолдау шараларымен қамтыпты. Сондай ақ қала тұрғындарына 54 000-ға жуық бетперде таратқан. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу. Әлемде 5 900 000-нан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 362 000-нан аса адамнан артық адам қайтыс болған. Дәрігерлер 2 600 000-ға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Сингапур көшелерінде бетпердеге толы автоматтар пайда болды. Одан тұрғындар қорғаныш құралдарын тегін алады. Мұндай игі істі жергілікті билік коронавирустың жаңа түрінің таралуын тежеу мақсатында ойлап тапты. Құрылғылар елдегі қоғамдық орындарға қойылды. Келушілер сезгіш экран арқылы өзіне өлшемі лайықты масканы таңдай алады. Ол үшін алдымен жеке куәлігі сканерленеді. Айта кетейік, Сингапурде 14 сәуірден бері тұрғындарға бетперде кию міндеттелген. Ал тәртіпке бағынбағандарға 212 ақш доллары көлемінде айыппұл салынады. Мексикада 2,5 миллион жыл бұрын өмір сүрген 60 мамонттың сүйегі табылды. Археологтар жануарлардың көлдегі лайдан шыға алмай қалуы мүмкін деп болжап отыр. Өйткені мамонттар осындай сулы, нулы жерде өмір сүреді. Ғалымдар мұндай құнды қазбаны алғаш рет өткен жыл тапқан. Зерттеушілер қазба жұмыстары әлі де жалғасатынын айтады. Ресейде орман өрті өршіп тұр. Жалын 14,5 мың гектар алқапты күлге айналдырып үлгерген. Қазіргі уақытта елде 34 өрт ошағы тіркеліп отыр. Бірі Краснояр аймағы. Бұл өлкеде жалын 5,5 мың гектар аумақты шарпыған. Арнайы құрылымдар тілсіз жауды ауыздықтауға бар күшін сарқып жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алматы облысының ауыр атлетикадан құрамасы қыста өткен Қазақстан біріншілігінде командалық есепте топ жарған болатын. Енді жерлестеріміз індет сейіліп, карантин алынған жағдайда Азия біріншілігіне қатысуды жоспарлап отыр. Ол үшін алдымен республикалық іріктеу турнирінде жеңіп шығу керек. Лицензиялық бәсеке күзде Талдықорғанда өтеді. Егерсон бастаған ауыр атлетикадан елімізге еңбек сіңірген спорт шеберлері үйде және жекелеген жаттығу залдарында дайындалып жатыр. Басты мақсат спорттық бабын сақтап, шеберлігін арттыру. Сонымен қатар, қыркүйекте Талдықорғанда жалау желбірейтін маңызды республикалық жарыста топ жару. Егер жеңіске жетер болса, Ташкентте қараша айында өтетін Азия чемпионатында ел намысын қорғау құқығына ие болмақ. Наши спортсмены стали чемпионами. Қазақстан құрама командасының дені жастары, көпшілігі Алматы облысының тумалары. Бұл қатарда өткен жылы жасөспірімдер арасында әлем чемпионы атанған 3 зілтемірші бар. Қазақ спортшыларының барлығы онлайн режимінде жеке дайындалып жатыр. Дүйсенбіден бастап далада жиналып дайындық өткізуді жоспарлап отырмыз. Егорсон, Карина Горичева мен Зүлфия Чиншанлы келесі жылға шегерілген Токио олимпиадасына негізгі үміткерлер болып отыр. Олар қазір онлайн режимінде бапкерлердің бақылауында аптасына 6 күн дайындық өткізеді екен. Қазір зілтеміршілер спорттық бабына келіп қалдырды сарапшылар. Бұрын ауыр атлетика жарысында спортшылар 15 түрлі салмақта үздіктерін анықтайтын, қазір ол 20-ға көбейді. Оның ішінде 14 салмақ олимпиада ойындар тізіміне кіреді. Атлеттер карантин уақыты болса да бабын жоғалтқан жоқ деп ойлаймын. Барлығы әлем чемпионы болуды мақсат еткен.
Мамандардың пікірінше жетісулық зілтеміршілердің қарқыны жақсы. Арасында халықаралық тәріздегі спорт шеберлері бар. Олары Талдықорғанда болатын лицензиялық біріншілікте де командалық есепте бас жүлдені жеңіп алуға мүмкіндігі мол дейді мамандар. Олар карантин аяқталса арнайы жаттығуға көшетін болады. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.